Жасайтын салатымыз осындай рукколамен, баклажанмен кавказский салат. Баклажанды осылай крахмалмен қуырып аламыз. Бринзамызды және қуырып аламыз. Және де sweet chili соусымен, помидор черримен 4 сәтпен осындай әдемі дәмді салатымыз дайын болады. Біз қазір бірінші бринзамызды, баклажанымызды қуырып аламыз майға. Майымыз қызып тұрған болу керек, асты жақсы жанып тұрса, осылай бринзамыз қып-қызыл болып қуырылады. Егер де газымыз жай жанып, майымыз қызбай тұрса, қуыратын кезде бринзаларымыз еріп кетеді. Баклажанымызды қуырып аламыз. Қуырған бринзамызды салып шығамыз. Черриімізді салып шығамыз. Енді үстіне осылай салатымыздың соусымызды құйып шығамыз. Мінекей салатымыз дайын. Ас болсын.